Мұзды өлке. Ертеде дүниенің ең солтүстік шетінде мұзды өлке деген ерекше жер болыпты. Ол жерде таулар да, ормандар да, тіпті үйлер де мұздан жасалған екен. Күн сәулесі мұзға түскенде бүкіл өлке мың түрлі түске боялып, ертегі әлеміндей жарқырайды. Бұл өлкеде Айдын деген батыл бала өмір сүріпті. Ол басқа балалар сияқты емес еді. Оның арманы мұзды өлкенің ең биік шыңына шығып, сол жерде жасырылған құпияны табу болатын. Бір күні ол жолға шығыпты. Жолда келе жатып, ол сөйлейтін ақ түлкіні кездестіреді. «Қайда бара жатырсың, балақай?» деп сұрапты түлкі. «Мен мұзды шыңының құпиясын табуға бара жатырмын», деп жауап береді Айдын. Түлкі оған қарап күлімсіреп: «Онда сен батылсың, бірақ сақ бол, ол жерде мұзды рух өмір сүреді», депті. Айдын қорықпады. Ол әрі қарай жүре берді. Жолда боран соғып, айналаны ақ тұман басып кетті, бірақ Айдын берілмеді. Ақыры ол шыңның басына жетті. Сол жерде көгілдір жарық пайда болды. Жарықтың ішінен мұзды рух шықты. «Сен неге келдің?» деп сұрады рух. Айдын батылдықпен: «Мен құпияны білгім келеді», деді. Рух күлімсіреп: «Бұл өлкенің ең үлкен құпиясы мұзда емес. Ол сенің жүрегінде. Сен қорықпай арманың үшін келдің. Сондықтан сен нағыз батырсың», деді. Сол сәтте бүкіл мұзды өлке бұрынғыдан да жарқырай түсті. Айдын үйіне қайтып келгенде, ол енді бұрынғыдай бала емес еді. Ол өз күшіне сенетін батыл жүректі адамға айналды. Содан бері мұзды өлке батыл және жүрегі таза адамдарға ғана өз сұлулығын көрсетеді екен. Ертегінің соны.